топырақтың құрамы және құнарлығы қалай анықталады? Жалпы ауыл шаруашылығы өнімдерін екпес бұрын алдымен қандай зерттеулер жүргізу керек? Бүгін біз Шортанды ауданы Дамыс ауылына келіп, агрохимия орталығының жұмысымен жете таныспақпыз және осы сауалдарға жауап іздемекпіз. Ассаламу алейкум, эфирде ғылым бағдарламасы, бізбен бірге болыңыздар. Топырақ – жер бетінің майда ұнтақталған құнарлы қабаты. Тірі және өлі табиғатқа тән бірнеше сипаттармен қасиеттері бар ерекше құрылым. Топырақтың негізгі қасиеті – құнарлығы деп, оның өсімдіктерді барлық қоректік заттармен және ылғалмен қамтамасыз етуін айтады. Адам баласы ең алғаш жерді егіншілікке пайдалана бастағанда топырақ туралы түсінік болмаған. Топырақ – жер деген ұғым ретінде қалыптасқан. Бұл жай түсінік бірнеше мыңдаған жылдар қажетке жараған. Өйткені адамзаттың алдында соңғы 100 жылдықта туған проблемалар ол кезде жоқ еді. Соңғы ғасырларда ашаршылықтың кейбір аймақтарда орын алуы, жердің жетіспеуі, эрозия, құрғақтану, топырақтың құнарлығының азаюы тағы басқа осындай мәселелерді шешу үшін топыраққа назар аударыла бастады. Бүгінде елімізде бұл саланы зерттейтін ресми рұқсаты бар 22 лаборатория бар. Солардың бірі Шортанды ауданында орналасқан. Бұнда негізінен ауыл шаруашылығына арналған жерлердің топырағы зерттеледі. Құнарлы жерлердің картасы жасалып, шаруаларға нақты ақпарат беріледі. Ежегодно, как я сказал, мы проверяем 3,5 миллиона гектар. Жыл сайын біз 3,5 миллион гектар суарылмайтын жерді тексереміз. Бұл шара әр 7 жыл сайын жүзеге асырылып тұрады. Ал суармалы жерлер әр 5 жыл сайын бақыланып отырады. Мәселен, 2015-2019 жылдар аралығында барлығы 10 миллион гектар жерді тексердік. Топырақтың 4000 сынамасы алынды. Яғни ауыл шаруашылығы өнімдерін өндірушілерге қолданыстағы жерлерінің құнарлығы туралы нақты ақпарат бердік. Жердің күтімін жасау бойынша кеңес ұсынысымызды жеткіздік. Жер пайдаланушылар бұндай мәліметке мұқтаж. Себебі топыраққа дер кезінде күтім жасалмаса 6-7 жылдан кейін ол жерлер жарамсыз болып қалуы мүмкін. Топырақтың құрамын тексеру процесі бірнеше сатыдан тұрады. Лабораторияға белгілі жерден сынама әкелінеді. Қап-қапқа бөлінген топырақ нөмірленіп, алдымен қай аймаққа жататыны жөндегі журналға белгі жазылады. Күніне бұнда 400-ге жуық топырақ сынамасы жасалады. Мамандардың сөзінше топырақтың құрамын анықтау үшін, мысалы, суармалы жерден 10 гектар жерден әр түрлі нүктелерінен 20 шақты сынама алынады, ал суарылмайтын жерден болса 75 гектардан алынады екен. Яғни оның бәрі әр түрлі жерден алынған сынамалар мынандай қапқа салынады, аралас түрінде келеді, осындай қатты болып. Мынандай үгітетін бөлме бар бұнда. Үгітуге жіберіледі, міне өздеріңіз көріп тұрғандай өте шаңды, мына жерде топырақты үгітілгеннен кейін дайын түрі міне мынандай болады екен. Енді бұл үгітілген түрі ары қарай құрамы анықталу үшін басқа зертханаларға жіберіледі. Мынау тексеріліп қойған топырақтың қоры ғой, иә? Иә, бұл қазіргі таңда бүткіл бәрі мінекі жаңа айтып отырмын ғой, жыл сайын біз 3,5 миллион гектар зерттейміз. Қазіргі таңда міне 3,5 миллион гектар мінекі осындай дискілер деп тұр. Осында келген кезде жаңа сізге айтқандай номер береді. Осының бәрін зерттеп болғаннан кейін бұның сақтауы бір жыл. Бір жылдан кейін бұның бәрін біз утилизацияға жібереміз да, келесі жылда осы қоймада қайттан осында 3,5 миллион гектар осында дискіде болады. Ол тағы да жаңағыдай келеді осында. Біз ол жерде осында үгітеміз, оны журналға тіркейміз. Сосын осыдан бастап, бұл бірінші қадамымыз ғой. Осыдан екінші қадам болған кезде ол уже зертханаға барады да, лабораторияға. Сол жерден уже олар анализді алады. Утилизация дегенде бір жерге барып бәрі төгіле сала ма? Иә, ол бәрі жаңағы поляға барып шашылады. Бұл негізі нормальный жер ғой бұл. Просто оны зерттегеннен кейін оны просто жібере саламыз, болды. Одан несі ешқандай зияны жоқ бұда. Әрі қарай үгітілген топырақтың құрамындағы химиялық заттар анықталады. Арнайы лабораторияда мамандар топырақты түрлі химиялық сұйықтықтармен араластырып, кептіріп, суытып, компьютердің көмегімен нақты көрсеткіштерді есептеп шығарады. Мы находимся в малом аналитическом зале. Біз шағын зерттеу бөлімінде тұрмыз. Бұнда топырақтың құрамындағы қарашірік мөлшері анықталады.
Ол топырақтың 0-20 қабатында орналасқан. Біз одан 0-1 миллиграмм сынаманы өлшеп, таразылап аламыз. Кейін сол көлемдегі топырақты күкірт қышқылы және калимен араластырып, шыққан 10 миллилитр сынаманы 150 градус температурада арнайы пеште кептіреміз. Бұл процесс 20 минут жалғасады. Ол суыған соң сумен араластырып, 24 сағатқа тұндырылады. Нәтижесінде қарашерік топырақтан ажырайды. Келесі күні дайын сынама спектрофотометрге салынып, әр үлгідегі нақты қарашерік көлемі анықталады. Топырақты сынақтан өткізді. Келесі бөлімге әкелді. Оның құрамында не бар екенін анықтады. Ары қарай енді міне картография бөліміне келдік. Бұл картография бөліміне жаңағы бәрін жаңағы зерттеп алғаннан кейін олар бәрі журналға кіргізіп, оны кодқа әрбір неге код береді. Сондықтан осында келген кезде мінекей сіз көріп тұрғандай, соның бәрін кодтардың картаға енгізеді. Әрбір жаңағы алған пробамыз, зерттеген пробамыз осының ішінде бәрін бүткіл данныны кіргізеді. Электрондық цифрлерді, электрондық түрде. Осының бәрі мінекей бүткіл, мінекей мына жерде бүткіл бөлім осымен не істейді. Айналысады. Иә, күніне бір 400-дей нені кіргізіп енгізеді мына жерге мінекей. Жаңағыдай сіз көргеніңіз мінекей. Қай жер, кімдікі, қандай хозяйство, құрамы қандай, бәрін мінекей мысалы мына жерде көрініп тұр мінекей фосфор. Олар жаңа банк данныйын алады да мына картаға кіргізеді мінекей. Топырақ жеке әртүрлі өлшемдегі қатты бөлшектерден тұрады. Қатты бөлшектер сумен және ауамен қоршалған. Сондықтан топырақты үш фазалы жүйе ретінде қарастырады. Топырақтың жоғарғы беті борпылдақ. Оның құрамында көптеген өлі органикалық заттар бар. Тереңірек өте тығыз илювиалды Б қабаты жатыр. Оның астында аналық топырақ түзуші жыныс, яғни С қабаты орналасқан. Жалпы топырақтың жоғарғы қабаттарында өсімдікке қажетті фосфор, калий, азот, кальций және басқа заттар жинақталған. Топырақтың құрамындағы нитратты азотты анықтау үшін 20 грамм топырақ өлшеп алып, 50 миллилитр алюмокалий ашудасын қосып, 3 минут шейкерді араластырып, кейін осы аппаратқа салып өлшеп аламыз. Яғни аппарат өзі анықтап береді, кестеде шығады. Науқас араласқан түрі ме? Бұл араласқан түрі. Дайын. Тек аппаратқа салып, анықтап алуымыз керек. Қазір мына жерде сонда әртүрлі жақтан келген топырақтар бар, иә? Бұл Жалтыркөл ауылдық округінің топырақтары анықталып жатыр. Қазіргі таңда Қазақстанда және жалпы әлемде құнарлы жерлер азайып барады. Бұның себебі топыраққа немқұрайлы қарап, керекті күтім жасамауда. Жерді дұрыс жыртпай, суару кезінде қателіктер кетіру салдарынан жер ана да ауырады, әлсірейді және өнім бермей бастайды дейді мамандар. Жалпы құнарлы қабаты түгелдей жойылған топырақтар болжамды уақыттарда өз-өзінен қалпына келмейді. Сондықтан адам өзінің тыныс тіршілігіне топырақтың құнарлы қабатын су және жел эрозиясынан басқа да экологиялық апаттардан қорғай отырып, топырақ құнарын жылма-жыл арттыру және жақсарту шараларын іске асыру қажет. Табиғи жағдайда топырақтың түзілуі ұзаққа созылатын құбылыс. Топырақтың түзілуі ол бір жыл, екі жыл уақытта алмайды, ол мыңдаған жылдар, ғасырлар уақытын алады. Айта кететін болсақ, мысалы, бір сантиметр топырақ қабаты түзілу үшін кем дегенде 200-ден 600 жыл уақыт керек. Не осыдан ақ байқауға болады, жаңағы топырақтың қандай дене екенін. Жалпы ғалымдардың болжамы бойынша 2050 жылға қарай жер бетінде құнарлы топырақ қалмайды. Себебі қазіргі таңда топырақты өңдеу саласында біркелкі емес түрлі технологияларды қолдану салдарынан оның өнім беру қасиеті төмендеп барады. Қазіргі таңда топырақтың құнарлығы айтарлықтай деңгейде төмендеген. Ол оның бірінші себебі әрине ол ауыл шаруашылығында оны дұрыс қолданбау. Технологияны дұрыс қолданбау, мысалы ауыспалы егістерді қолданбау деген сияқты. Либихтің заңы бар ғой, егіншіліктегі қайтарым заңдылығы бар. Не алдың, соны қайтару керек. Қанша шығарды, соны қайтару керек. Міне осы заңдылық қазіргі таңда сақталмауының нәтижесінде топырақтың құнарлығы күрт төмендеді. Яғни қоректі элементтердің шығымы бар, кірісі жоқ. Ал ол кірісті қалай қалпына келтіруге болады? Ол тек қана минералды органикалық тыңайтқыштар қолдану арқылы келтіруге болады қалпына. Құнарлы топырақ қалмаса, адамзат азықсыз қалар анық. Осы ретте дақылдардан әлі де ғасырлап өнім алу үшін жасанды түрде топырақтың құнарлығын қалпына келтіру үшін қолға алу қажет. Міне осы салада жұмыс жасау, топырақтану агрохимик маманның негізгі міндеті дейді мамандар.
Ғылым саласындағы соңғы жаңалықтар, сондай ғалымдардың жетістіктермен бөлісетін біздің бағдарламамызды Хабар 24 арнасынан әр апта сайын өткізіп алмаңыздар. Осымен тәмәм, сіздермен болған Жұрағат Баман.